Армысыздар агайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біз бүгінгі хабарымызда ішкі істер органдарын реформалау мәселесін жан-жақты талқылайтын боламыз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Бақытжан Әмірханов Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаментінің бастығының орынбасары, сондай-ақ біздің хабарымызға Азамат Құрымбаев Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің әкімшілік полиция комитеті басқарма бастығының орынбасары да қатысып отыр. Хабарымызға Zoom арқылы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Марат Башымов ағамызға қатысып, өзінің осы салаға қатысты пікірлерін жеткізетін болады. Қадірмен спикерлер, ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қадірмен ең алғашқы сұрақтарымды біздің хабарымызға қатысып отырған Марат Башымов мырзаға қояйын деп отырмын. Жалпы осы өткенде 22 қаңтар күні осы Ішкі істер министрлігінің алқа отырысында мемлекет басшысы осы саланы реформалау бағытында бірқатар міндеттерді жүктегендігі белгілі, кейбір кемшін тұстарды жөндеу мәселесін, алға қойған жаңа міндеттерді орындау мәселесін өткір көтергені белгілі. Жалпы осы алқа отырысынан өзіңіздің пікіріңізді естісек, сонда көтерілген мәселелерге байланысты өз ойыңызды жеткізсеңіз, Марат мырза. Шындан айтып кету керек, 22 қаңтарда болды, бірақ оның алдында 3 қаңтарда президент Егемен Қазақстанға өзінің ойын қатты айтып кетті. Ашық түрде қоғам оны күтіп отырған. Сонда президент мырза бірінші орынға мына конституцияның үстемділігін бірінші орынға қойып тұрды. Конституцияның үстемділігі, сол конституцияның принциптері, мынау әділеттік, теңдік, мынау жауапкершілік, ол мынау заң бұзушылықты болмауы, иә? Өйткені бізде құқықтық идеология бірінші орында болу керек деген нәрсені. Өйткені бізде конституцияда мынандай принципіміз бар. Сенің құқығың сол жерде бітеді, басқа азаматтардың құқықты басталған дегенде. Сол үшін осы 22 қаңтарда болғаны ол жалғасып, мына заң үстемділігін, мынандай нәрсемен, мынандай заң бұзушылықпен күрескенге, өйткені құқық мемлекеттерде ол бірінші орында тұр. Сол үшін артымен мына полицияның өз бетін өзгерту, көзқарасын өзгерту деген. Бізде мына сервистік полиция деген ол бірталай жақсы жұмыс жасап, көрсетіп келе жатып, шын айтып кету керек, полицияның несі де өзгеріп бара жатыр ол жағынан. Бірақ қоғам қазір күтіп отырғаны артымен нығайтып беріп, өйткені процестардың өздері де тез өзгеріп жатыр. Нәуру ақпараттар әлеуметтік желіде кейде кетіп қалған ақпарат арқылы кейде мынадай наразылық туып тұрады ғой, иә? Тезірек өзгерту керек саланы, мына саланы көбірек бөлу керек, иә? Мынау деген секілді. Сол үшін бүгінгі талқылауда мен ойлаймын, мынандай сол проблемаларға, бірақ қазіргі саясат мынау жемқорлықпен күрескенге, мынау наркомания дейміз ғой, содармен күрескенге, қазіргі мынау вейппен неткенге қабылдағаны өте маңызды. Мен жеке басым ол, иә, мынандай мына сервистік түрде халыққа жақын болу керек, полицияның бетін өзгерту керек. Содан кейін енді тағы да мынаған министрдің ұсынысы жақсы болды, біз өзіміздің арасымызда аттестацияны жасасақ жақсы болушы еді деп. Иә, көрдік қой енді кей полицияның өкілеттері тіпті енді келмейтін нәрсе жасағаннан кейін сондай ұсыныс болған шығар. Ол өте қарашы, ол бірінші рет бізде болып жатыр. Полицияның өзі ұсыныс айтып отыр. Біз өзіміздің арасымызда тазартқымыз келеді, орта офицерлардың бастықтарын, иә? Біз мынау үлгі болғымыз келеді, біз өзіміз көрсеткіміз келеді деген мен осы Қазақстанның әділетті Қазақстан, жаңа Қазақстанға сәйкес келетін саясат деп ойлаймын мен жеке басым, иә? Мынандай зорлық зомбылықпен балалардың нәрселері, иә, кішкентай, сол бәріне бүкіл спектр адамның құқықтан көңіл бөлгені ол президенттің өзі нақты саясатының бірінші орында тұрған позициясы ғой. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Онда мен келесі сұрақтарымды осы Ішкі істер министрлігінің әкімшілік полиция комитеті басқарма бастығының орынбасары Азамат Құрымбаев мырзаға қойсам деп отырмын. Және сервистік полиция деген мәселені Марат мырза өте жақсы көтеріп өтті. Бұл енді мемлекет басшысы тарапынан да қойылып жатқан негізгі талаптардың бірі, өйткені осы ішкі істер органдарының ішіндегі жұмысты өзгерту, мына халықпен жұмыс істеу тәртібін өзгерту деген мәселелерге байланысты айтылған бұл талап болатын. Жалпы осы сервистік полиция қазір қалай жүзеге асып жатыр, қандай алғашқы оң нәтижелер бар? Саламатсыздар ма? Иә, сәлеметсіз бе, Азамат мырза? Бұл өте өзекті мәселе, өзекті сұрақ. Қазіргі таңда
полициянын сервистик моделине көшүү деген ол деген мамлекет башынын тапшырмасына сәйкес әле жалғасын табуда. Полициянын сервистик модель деген не дейміз? Ол азаматтардын сұранысын есту және жедел қызмет көрсету, сапалы қызмет көрсету. Сол әдіске біз қазір көшіп жатырмыз. Жалпы бұрыннан біз жедел қызметтеміз, но қазір сол қазіргі таңда осы азаматтардын сұранысын сол жедел қызмет көрсетіп, сапалы қызмет көрсету әдісін біз қолданып жатырмыз қазір. Ол деген не? Біз Астана қаласында өзіміз пилоттық жоба ретінде сервистік моделін жаңағы жергілікті полиция қызметінің учаскелік полиция инспекторларының жұмыс процестерін бақыладық. Соның бәрін анализ жасадық. Соның ішінде жаңағы бюрократияда жаңағы қағаз жұмыс көп жұмыстары оның қағаз бағытталған адамға емес, ал қағаз жұмыстармен бағытталып кеткенде көп жұмыстары. Соны біз деген жаңағы соның пилоттық жоба аясында соның бәрін анықтап, оның бәрін жойды кемшіліктерді. Сонымен қатар оның осы Павлодар қаласында сол жойылған жаңағы жұмыс процесіндегі жаңағы бюрократияланған жазылған процестердің бәрін жойып, соның Павлодар қаласында енгіздік. Бір жыл бойы пилоттық жоба Павлодар қаласында енгізілді. Ол 10 жақ өзінің 10 жақ несін берді. Тәжірибе 10 нәтижесін берді. Яғни полицияға сенім деңгейі былтырғы жылмен салыстырғанда 10%-ға өсті. Яғни 57% былтыр 47 болса, ол 57%-ға өсті полицияның сенім деңгейі. Ол Павлодар қаласында көрсеткен ол пилоттық жобаның нәтижесі деп айтуға болады. Бұл сервистік модель дегеніміз, бұл тағы да бір элементі, бұл халықпен, халықтың сұранысын естіп, халықпен бірге сол проблемаларын шешу. Халықпен бір ынтымақтастықта проблемаларды шешу. Яғни есту болып табылады халықты. Жақсы, енді көбінесе мысалға кез келген ішкі істер органдарының мекемелеріне бұрындар енді халықтың пікірі бойынша мысалға кіріп шығудың өзі де оңай емес екендігі белгілі. Сондықтан да мысалға қазір ашық осы қарым-қатынас орнату үшін осы кез келген адамды тыңдап, мысалы түрлі құқықтық кеңестер беріп, заңдық мәселелерге байланысты ашық кеңестер беріп отыратын сондай құрылымдар құрылды ма қазір осы қалаларда? Соған байланысты да айтып өтіңіз ақпараттарды. Әрине, бұл жайында да көптеген іс-шаралар атқарылды. Оның ішінде бізде әр полиция органы мекемесінде жаңа фронт офистер дейміз, адамдар қабылдау және жедел қызмет көрсету. Яғни ол тергеу саласында болсын, учаскелік полиция инспекторының жұмысын саласында болсын, яғни жаңа анықтау болсын, жаңа ювеналдық полиция қызметінің саласында болсын, жаңағы қандай салада болсын сұрақтар болса, азаматтар мемлекет органға кірмей-ақ сол жаңағы фронт офис дейміз ғой, сол жақта бүткіл полиция қызметкерлерінің өз полиция қызметкерлері отырады, әр саланың өзінің қызметкерлері жедел түрде келген адамға сұрағын шешуге көмектеседі. Ондай фронт офистер дейміз ғой, бүткіл жаңағы полиция ішкі істер органдарының маңайында ашылды. Жақсы. Қазақстан бойынша. Жақсы. Енді қазір біз тағы да осы президент қатысқан отырыста сөйлеген сөзінен президенттің бір үзінді тыңдап алайық. Қазір сосын әрі қарай пікірталасымызды әрі қарай бөлісетін боламыз. Еліміздің әрбір азаматы өзін қауіпсіз сезінуге тиіс. Ол үшін құқық қорғау жүйесі үлесімді әрі тиімді жұмыс істеуі қажет. Ең алдымен мемлекетте заң талаптары мүлтіксіз орындалу керек. Заң бұзған кез келген адам жазасын алуға тиіс. Қазір жер жүзін тұрақсыздық жайлап тұр. Осындай күрделі кезеңде елдігімізді сақтау үшін заңға бағыну және адамгершілік қағидаттарды ұстану өте маңызды. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Енді бұл арада адам қауіпсіздігі деген мәселе осы ішкі істер органдарының негізгі атқаратын жұмыстарының бірі ғой, ол құқықтық мәселе. Жалпы осы жақында ғана мысалға осы Қарағанды өңірінде бір оқыс оқиға болды. Мысалға медицина қызметкерлеріне, жедел жәрдем қызметкерлеріне шабуыл жасаған адамдар туралы мысалға былай қарап отырсақ, қазір өзі осындай тәртіп бұзушы адамдарда көбейіп кеткендігі белгілі. Сондай бір болмашы нәрсеге бола осындай жағдайлар орын алып жатады. Осыны реттеудің, осындай шаруалардың алдын алу үшін полиция қызметкерлері қандай жұмыстарды қолға алу керек? Сұрақ. Азамат мырза. Өкінішке орай ондай фактор орын алуда. Яғни ол жаңағы айтамыз ғой. Полиция қызметкерлері ол бүткіл мемлекеттік органдармен
Jani azamattarmen tığız koyan koltuk jumışısı kürük. O sol kese bu meseleni jalpa joyuğa boladı. Koyan koltuk jumışısı kürük. Ya, ökünüşke oray janağında jağdaylar Qarağanda oblısındar orın alıp jatır. Ол жанагы енді общий огласки берілген нәрсе дейміз, ол берілмеген огласкалар да бар. Оны күнделікті өмірде полиция қызметкерлер неше түрлі қақтығыс пен жанағы заң бұзушылық аясында неше түрлі қақтығыс пен жалпы не жұмыс көзінің жұмыс барысында не істеп жатыр? Кездесіп қалады, кездесіп қалады, кездесіп қалады. Неше түрлі жағдай болып жатыр. Соның енді кәсіби даярлығын арттыру үшін де біз кадр саяты кадр қызметкерлерімізді жұмысымызды жаңағы жандандырдық. Полиция қызметі тәжірибелік оны кадр несін жаңағы кәсіби даярлығын арттырып жаңа қандай нештатты ситуациялар қалай қимылда көрек, не әрекет жасау көрек деген сияқты. Сонда қандай заң аясында жұмыс жасау көрек деген сияқты. Сонда жаңа кадр саясатын жұмысын жандандырып, сол жұмысты да біз күшейтіп жатырмыз. Жақсы, енді соңғы кезде өте өзекті көтеріп жүрген тақырыптың бірі бұл есірткіге қарсы күрес. Қазір осы мәселеге байланысты мен Бақытжан Әмірханов мырзаға сұрақтарымды қойсам, есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаменті бастығының орынбасары Бақытжан мырза, осы бағыттағы жұмыстар қазір қалай жүргізіліп жатыр, қандай қазір енді бұл мына жастар арасында да осы есірткіге беріліп кеткен немесе осы іспенен шұғылданып жүрген жастардың қатары да көбейіп кеткендігі белгілі. Жалпы енді осы келеңсіздікпен қалай күресіп жатырмыз? Бүгінгі ахуал қандай еліміздегі? Қайырлы күн. Жаңа өзіңіз сөзіңіздің басында айтып кеттіңіз. Президенттің 22-ші қаңтарда ішкі істер министрінің кеңейтілген алқа кеңесінде айтқан өзіңіздің көрсеттіңіз. Сол алқа кеңесте президент айтып кетті, атап кетті. Бүгінгі таңда мына кәмелеттік жасқа толмағандардың әсіресе жастардың арасында, жасөспірімдердің арасында мына есірткі қылмысы белең алып тұрғаны қоғамды қатты алаңдатып отырғанын атап өтті де, және осы бағытта ішкі істер органдары бастаған барлық құзырлы органдар мен жергілікті атқарушы органдар және қоғам болып осы есірткі профилактикасына қатты көңіл бөлуге шақырды. Енді айтатын болсақ, биылғы жылы жыл басынан бері 4 кәмелетке толмаған бала жауапкершілікке тартылып отыр. Мысалы, күні кеше ғана Ақтөбеде 9 сыныптың оқушысы ұсталды. Онда жаңағы 48 дана дейміз ғой, 48 дана изолента оралған есірткі тәркіленді. Ол жерде 52 граммдай синтетика мефедрон есірткісі тәркіленді. Енді қарап отырсаңыз, осындай ол жылдың басында ғана 4 факт. А енді былтырғы жыл бар. Үнемі мысалы қоғамда бүгінгі таңда есірткі тығып сатушылар, жасырушылар жаңағы солар орын алып келе жатыр. Жастардың тұтынуы да бар, есірткінің заңсыз айналымына қатысуы да бар. Бұл бағытта арнайы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2023-2025 жылға арналған кешенді жоспарда былтырғы жылы бекітілген болатын. Оны жүзеге асырып жатырмыз. Оның тармақтарында әсіресе осы профилактика саласына көбірек көңіл бөлу көрсетілген. Барлық мемлекеттік органдар мен жаңа қоғамдық ұйымдар жұмылдырылған. Осы бағытта мен мына осы тікелей эфирді пайдалана отырып ата-аналарға айтарым, педагогтарға айтарым. Біз әрине жыл басынан бері мысалы осыған қарсы 539-ай әртүрлі профилактикалық іс-шаралар өткіздік. Оны айта берсек, 246 дәріс, 76 акция, 63 семинар деп мысалы кете береді. Барлығы 539 профилактикалық іс-шара. Бірақ енді біз полиция болғандықтан оның салдарымен көбінесе себептермен де көресеміз, салдарымен де көресеміз. Бірақ енді біз құзырлы орган болғандықтан оларды жаңағы жауапкершілікке тартуымыз керек әлеуметтік саладан. Көбінесе оған ондай қылмысқа баратындар бұл ақша, жеңіл ақша табу жолдарын көздейді. Бұл жерде ата-аналардың бейжай қарауының кеселінен, болмаса жаңағы мектептерде ұстаздардың басқа да жаңағы тәрбиеге қатысы бар мамандардың, психологтардың жан-жақты жұмыстың нәтижесі төмен болуына байланысты осындай салдар кетіп жатады. Сондықтан мен бүгінгі мына тікелей эфирді пайдалана отырып айтайын дегенім, құрметті ата-аналар, педагогтар, жаңағы әр отбасы ойлайды, ол бізге мүмкін қатысы жоқ шығар деп. Бірақ өкінішке орай бүгінгі таңда осы қоғамда қатты белең алып отыр, алаңдатып отыр. Сондықтан жаппай бәріміз бірге қоян қолтық жұмыс жасап, жаңағы мемлекет басшысы айтып жатыр, жаңағы біздің ішкі істер министрі айтып жатыр, қоғам болып арнайы іс-шаралар, профилактикалық іс-шаралар өткізіп, жаңағы халықтың құқықтық сауаттылығын көтеру үшін оларға арнайы дәрістер жүргізуге біз әрқашан дайынбыз. Біздің жаңағы өңірлік полиция қызметкерлері бәрі дайын.
учаскелик инспекторлор, жедел вакилдер баары жанагы мектеп-мектептерге барып, бир кызыгы жанагы Актобедеги 52-нчи мектепте усталган баланы карасак, содан бир күн мурун дарс өткөн экен, бирок сол бала сабакка катышпаган экен. Сондай фактылар бар. Сондуктан курметтүү әріптестер, құрметті мына телекөрермендер, бұл мәселеге қатты көңіл бөліп, балаларыңыздың ұялы телефонда сілтемелер бар ма, қалталарында бір анда изоленті бар ма, жоқ әлде бір геолокациясы бар сылқылар, мына подъезд дейміз үйлердің ортасында или тыққан жасырын нелер бар ма, ақшасын қайдан тауып жатыр, қай жаққа жұмсап жатыр, ұялы телефонына көңіл аударып көбінесе. Енді өзіңіз білесіз, бүгінгі таңда жастар бір-бірімен бетпе-бет араласпайды. Қарама-қарсы отырып, бір-бірімен жаңағы онлайн форматта жүргізеді. Дәл осы сатты интернет дүкендер пайдаланып жатыр. Жақсы, енді бұл арада жастармен жұмыс жүргізудің тағы да бір енді қазіргі қолданыстағы ең танымал бұл әлеуметтік желі екендігі белгілі ғой. Мысалы, жастар болсын, үлкен адамдардың өзі де қазір әлеуметтік желіде көп отырады. Сондықтан да ресми ақпарат құралдарынан көрі сол жастар көп шоғырланған, көп отыратын сондай әлеуметтік желілерде де жұмысты жедел жүргізу керек сияқты. Өйткені мысалға түсініктеме жұмыстар тек және мектепке барып жиналыс өткізу немесе семинар өткізу деген нәрсе, енді бұл бұрыннан келе жатқан ескі әдістер ғой. Бірақ енді қазір заманауи бағыттағы әдістерді қолға алатын кез келген сияқты. Мысалға осы жақында ғана мына ЕНТК телеарнасынан шыққан осы балалар арасындағы, жастар, жасөспірімдер арасындағы осы есірткіге қарсы іс-қимыл туралы, соған жүргізген жұмыстар туралы сериал, фильмдер де шығып жатыр. Міне осындай бағыттағы жұмыстар көбеюі керек сияқты. Мысалы, әлеуметтік желілерде сіздердің арнайы бір беттеріңіз бар ма, осыны түсіндіріп отыратын, арнайы роликтер жасап, осыны түсіндіретін қандай-қандай жұмыстарды қолға алып жатырсыздар? Өте орынды айтып отырсыз. Әрине, мысалы айтатын болсақ, былтыр жылдың орында өзінде 8,5-нан астам арнайы ішкі істер министрінің аккаунты бар. Facebook, Instagram жаңағы арнайы әлеуметтік желілерде біздің жаңағы аккаунттарымыз бар. Ол жерде үнемі қарап отыратын адамдар бар. Одан бөлек біз жаңағы жастардың өздерінің тілдерінде TikTok форматында және өзіңіз айтып кеткендей ақпараттық комитетімен бірге отырып, бірқатар олар арнайы жаңағыдай тәрбиелік мәнізі бар роликтер, фильмдер, кинолар түсіріп жатыр. Жақын арада мефедронға байланысты сол деген. Одан жаңағы мына жаңағы ақпараттық комитетінің үлкен бір арнайы тапсырмасымен фильм түсіріліп жатыр. Оны қоғамға көрсетеміз. Кино версиясы бар. Бүгінгі таңда 6 сериясы шыққан. Олармен де дөңгелек үстелде бұл мәселені талқылап жатырмыз. Жергілікті атқару органдарына да айтып жатырмыз және жастардың өзінің тілдерінде тек қана жаңағы бұрынғы ескі ол ескі енді ескі емес, енді форматтың әртүрлі сор ғой. Дөңгелек үстелі бар, жаңағы кездесу бар, дәріс бар, бірақ одан бөлек жастардың өздеріне жететіндей өздерінің тілдерімен жаңағы әлеуметтік желіде олар көбіне отырады, үлкен кісілер де отырады. Сондықтан жаңағы Telegram арналарын бұғаттау, мысалы 6,5-нан астам сайттарды бұғаттадық. OLX-пен де жұмыс істеп жатырмыз, көбінесе жаңағы жарнамаға жұмыссыз деп соған кіреді. Сол жерде жаңағы теріс контентке кіреді. Оның бәрін ақпаратты қолға алып, жан жақтылы барлық құзырлы органдармен жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ енді мына медицина саласы, әлеуметтік саласы көбінесе мына жұмыссыз деген жастарға мына әлеуметтік саласында қызметкерлерін айтқым келеді. Сол жаққа кішкене көңіл аудару керек. Өйткені көбінесе ауылдан келген жастар жұмыс іздей барып, OLX-қа жаңағы кіріп жарнамаға қарады, жоғары жалақы деп. Сонымен құрыққа түсіп қалып жатыр. Иә, жақсы. Қазір онда мен келесі сұрақтарымды біздің хабарымызға қатысып отырған Марат Башимов ағамызға қояйын деп отырмын. Марат мырза, жаңа міне ішкі істер министрлігі өкілдерінің мәліметтерін тыңдадыңыз. Тағы да осы айтқан салалар бойынша біздің қолға алуға тиісті қандай жедел қолға алатын шаруаларымыз бар? Мысалға түйткілдердің бар екендігі жасырын емес, солар шешу үшін не істеу керек? Марат аға, ненің микрофоныңызды қоссаңыз. Кешірім сұраймын. Қосыңыз. Айта беріңіз. Ең маңызды мәселе президент көтеріп отырғаны, ол мына азаматтық қоғаммен жұмыс істегені. Иә? Сол концепцияны бір кезде ішкі істер шығарған, Марат Ахметжановтың кезінде де министрге қоғаммен, ішкі істер қоғаммен бірге осындай қылмыстық идеологияны жояды деп. Өйткені мынау кішкене тәуелсіздік алғаннан кейін осындай нәрселерді көрдіңіз ғой әлгі мынандай фильмдер болып, бригада деген неше түрлі идеологияны бұзып жіберіп, бүкіл ауылдарда бригадир болып, тіпті біз міне қандай дөкейміз деген нәрселер деген жастардың арасында көбейіп кеткен болды ғой оның бәрін. Иә, одан
Қаз қарасаңыз, тағы да анда-санда мына әлеуметтік желіде, тағы да кинолар шығарып жатқанда, пацаны дейді ме, неше түрлілер бар. Ол да криминалдық идеология ғой. Сол үшін жеке басым айтайыншы, мына азаматтық қоғаммен біріншіден бір процестерде күресу керек. Міне, ішкі істер қазір өзгеріп кетті. Ол мысалы мен заң жүргізіп жатырмын, адамдарды сатып алу дегенде. Ол ішкі істер бүкіл халықаралық стандарттан алған нәрсені заңға кіргізді. Қоғаммен бірге жүргізейік деп. Екінші процесс ол қазір ішкі істер бәрін мойындайды. Баяда отырып алатын, бізде мынандай жоқ. Біз мінде қазір өздер айтады, бізде 100 мың кісі жұмыс істейді, әр салада жұмыс істейді. Арасында әртүрлі кісілер болады. Кейдер бұзушылықта болады. Одар жауапқа тартамыз. Одарды біз шығарамыз дейді. Сонан кейін қоғаммен бірге қоғамда айтып отырады. Өздері айтып отыр ғой. Фейсбуктік әлеуметтік жүйеде бәрі мониторинг жасайды, бәрін қарап отырады деген. Сол процесті әртүрлі жүргізу беру керек. Иә, бірге қоғаммен жұмыс істеу керек. Үшінші мәселе ол жаңа айтып кеттім. Өз өздері кішкене тазалап алу керек. Өйткені президент пен министрдің өзінің ұсынысы болған. Біз жасайықшы аттестация. Ол да неге одан туып тұр сондай сұрақтар? Өйткені өздері де біліп отыр. Кім біледі біздің салада тағы да бір рет қарап шығып, қарайық. Өйткені кей жерлерде біз көрсеттік қой. Мына полицейский бірдемесін ана жасап қойды. Мына жерде осы полиция қызметкерлерінің ортасында да кейде қылмыс жасап жатқандары жарияланып жатады. Енді олар білу керек қой, қазір заң талабы сондай. Адамның құқықтары сендер ашық болу керексіңдер. Сервистік деген әдейі айтып отырған сөз ғой сол. Сен жақын болу керексіңдер халыққа, қасында жүру керексіңдер. Сол үшін мен ойлаймын, совет үкіметінде мынандай идеологияда оған мемлекет те көмектесу керек. Мына милиция туралы, полиция туралы кинолар жақсы көрсетіп еді ғой. Иә, там не тұрғанда ауылдағы полиция мынандай көзқарасымыз кішкене өзімізде де өзгеру керек. Полицияға біз көзқарасымыз былай болу керек. Ол бізге ең көмектесетін жақын. Иә, мен қайда звондаймын, біз бірде оқып болса полицияға звондайды кісі. Иә. Солай емес. Әрине. Бірде содан кейін ол жолдас ретінде қалу керек. Сол менталитетті өзгертсек, бізге ол да жөн болады. Екі процесс. Бір жағынан өздерін тазартатын, бір жағынан қоғамның тәртібі, бір жағынан конституцияның заңның үстемділігі, идеологияны сол бұқаралық паттар арқылы айтқанға, иә, әлеуметтік желіде де кейде мен таңғаламын, мына әлеуметтік желіде бір енді принципсіз нәрселерді, имамдыққа сәйкес келмейтін нәрселерді көрсетеді ғой. иә оны жабіз анада кеше сіз мен не ұлттық құрылтайға жақында айттық қой, біздің құндылықтарды, біздің мынау ана жақтан тарихтан келе жатқан дәстүрлеріміз бар, көп нәрселеріміз, оны қолдану керек. Мынау имандылыққа тірелу керек деген нәрселерге мен жеке басым ойлаймын, ол да өте позитив нәрсе деген секілді. Бірақ өздері жұмыстарды істеп жатыр. Әне наркоман наркотиктерді қанша қазір ашық түрде ұстап жатыр. Мен өзім айтамын, мына адам сатып алу процестері баяғыда жүрмейтін, а қазір ана жақта Алматы облысында оңтүстікте ұстап алып, ана жақта ұстап алып көріп отырамын мен. Позитив процестер өте жоғары, одарды әртүрлі нығайта беру керек, жылжи беру керек, ашық болу керек. Бітті. Жақсы. Онда мен келесі сұрақтарымды Бақытжан Әмірханов мырзаға қойсам, жалпы және есірткі мәселесіне байланысты тағы да енді мына әлемдік тәжірибеде қалай жаңа іс-шараларды жүзеге асып жатқандығын енді сіздерде мамандар ретінде қарап отырасыздар, сараптама жасайсыздар ғой. Солардың әдіс тәсілдерін біз өз елімізде қолданып жатырмыз ба? иә, сұрағыңыз өте орынды. Әрине, біз енді ғалам бойынша, әлем бойынша оң тәжірибені әрқашан қарап отырамыз. Есірткіге қарсы күрестің бірде-бір несі қағидасы ол. Мысалы, біз 1998 жылдан бастап барлық Біріккен ұлттар ұйымының жаңағы халықаралық конвенцияларына қосылдық. 71 жылғы, 88 жылғы үш конвенция бар, осы конвенция бар есірткі психотроптық заттарға байланысты. Және де халықаралық комитет бар ООН-да, Біріккен ұлттар ұйымында, Международный комитет по контролю наркотикам деген Біріккен ұлттар ұйымының сонда бір ұйымы бар арнайы. Сол жердегі тізімге сәйкес бәрін қарап байланысып отырамыз. Мысалы айтатын болсақ, бүгінгі таңда барлық Қазақстандағы есірткінің түрлері бақылауға алынады. Жақында ғана тізімге 9 тал жаңадан пайда болған есірткілер енгізілді. Одан бөлек біз жаңа халықаралық Шанхай ынтымақтастық ұйымының аясында жаңағы ОДКБ дейді ұйымдасқан шарттық ұйымның аясында және де басқа да халықаралық есірткіге қарсы ұйымдардың аясында қоян қолтық жұмыс істейміз. Паутина деген халықаралық операция бар. Канал деген арнайы жедел шара өтіп отырады жылына 2 рет. Олармен тығыз байланыста қарап отырамыз. Басқа елдерде мысалы есірткі ахуалы қандай,
Başka elderde de mesela sintetikal esirtki belen alıp otur. Körşi elderde de, Ресейде de mesela, Kırgızstan'da da, al şaqın şetelderde, Amerika'da qanday ahval. Jäneki arnayı Birikken Ulttar Uyumunun esepteri bolıp turadı jıl sayın. Soğan baylanıstı esirtki ahvalın bakılıp, ötken bul tek Kazakstan'da gana bolatın kılmıs emes, bul jaqı transulttık sipatta. Ötken jılın özünde 4 transulttık kılmıstık toptun jolun kestik 12-sinden. Bilin özünde 2 transulttık toptun jolun kestik. 600'den astam kılmıs anıktadık. Уже мине жыл басынан бери жарты тоннадан астам эсептик тәркелендик, оның ішінде 27 кг синтетика айта беретін болсақ. Сондықтан ол халықаралық оң тәжірибе қараймыз. Негізгі халықаралық тәжірибе ол жаңағы оның сұранысына деген төмендету. Иә, жақсы. Сұранысына деген төмендету осы оң тәжірибе. Жақсы. Енді мен келесі сұрақтарымды Азамат Құрымбаев мырзаға қойсам, жалпы мына балалар арасындағы зорлық-зомбылық мәселесі де қазіргі осы көп талқыланып жатқан және осындай қылмыстардың көбейіп кеткендігі белгілі. Жалпы осы бағыттағы жұмыстардың қазір барысы қалай? Қандай іс-шараларды қолға алып жатырсыздар? Соңғы мәліметтер қандай? Өкінішке орай балалар арасында қылмыстар орын алып жатыр. Жаңағы бұл бағытта да жұмыстар жалпы жандандырылып күшейтілуде. Қазіргі таңда білсеңіз бірнеше заңнамалық өзгерістер мәжілісте қаралуда. Оның ішінде балаларға қол сұғушылық, жаңағы балаларға жыныстық қол сұғушылық жазалары қатаңдатылуда және бірқатар өзгерістер енгізілуде. Жалпы отбасылық, тұрмыстық жанжал саласында орын алған қылмыстардың бәрі қарастырылуда қазіргі таңда, қарастырылуда. Яғни біз айтамыз, отбасылық тұрмыстық саласында 2023 жылы 1 шілдеден бастап арыздану сипатынан анықтау сипатына көштік. Жаңағы отбасылық тұрмыстық жанжал саласында енді оның бәрі жаңағы баланың несіне әсер етеді ғой, психикасына, психологиясына деген сияқты әсер етеді. Соны жаңағы солған көштік. Сонымен қатар жәбірленушінің татуласу рәсімі күшейтілді. Яғни 2023 жылы 1 шілдеге дейін жәбірленуші немен агрессор дейміз ғой енді, отбасылық тұрмыстық шырқын бұзған адам мен азаматпен бірнеше қайта құқық бұзушы жасаса да татуласу рәсімі бола беретін еді. Бұл бірінші рет жаса да, екінші рет жаса деген қарамайды деген сияқты. Ал қазіргі таңда ол татуласу рәсімі бір-ақ рет, бірінші бір рет жасалған жағдайда татуласу рәсімі қолданылады. Екінші қайталай жасағанда татуласу рәсімі уже жүрмейді. Яғни 5 тәулікке шейін, 15 тәулікке шейін, 25 тәулікке шейін қамаққа алына алады. Сонымен қатар бұл жалпы отбасылық тұрмыстық жанжал саласында бірнеше қатар өзгерістер енгізілді қазіргі таңда. Қазір білеміз, криминализация дейміз ғой, сол мәселе де қаралуда қазіргі таңда отбасылық жанжал саласында. Оның бәрі енді азаматтарымыз қоғамның сұранысы деген айтуға болады. Оның жан бұның бәрі жалпы қоғамның сұранысына сәйкес іске асырылуда бұл заң жобаларына. Жақсы. Енді кибер қауіпсіздік мәселесі де осы соңғы жылдары өршіп бара жатқан қылмыстың бір түрі. Қазір енді мысалға осы бағытта да мына сандық жүйенің, цифрлық жүйенің дамуына байланысты қазір осы қылмыстың осы түрде қай мемлекетте болсын қайтадан көбейіп келе жатқандығы белгілі. Жалпы біз осы бағытта күресті қалай жүргізіп жатырмыз? Бұл туралы Бақытжан мырза өзіңіз пікір білдірсеңіз. Иә, сұрағыңыз орынды. Айтып отырған бүгінгі таңның заманның талабына сәйкес мәселе. Айтатын болсақ, Ішкі істер министрлігі цифрландыру бағытында өте көңіл бөліп отыр. Өйткені қылмыстың көбі киберкеңістікке кетіп қалды. Мысал айтатын болсақ, алаяқтық, жаңағы есірткі қылмысы, мен бағанадан айтып келе жатқан есірткі қылмысы және басқа да түрлері кибербуллинг болса да көбі жаңағы киберкеңістікке кетіп қалды. Ішкі істер министрлігінде арнайы кибер центр дейді, кибер орталық құрылған және кибер қадағалау жүйесі деген бар. Сол кибер қадағалау жүйесі арқылы мысалы есірткіге келетін болсақ 6,5 мың бұғатталған былтыр, биыл да бұғатталып жатыр. Жыл басынан бері 100-ден астам сайттар. Бүгінгі таңда халықтың бұл жерде сауаттылығын арттыру керек, цифрлық сауаттылығын арттыру керек. Өзіміздің жақында ғана мына әріптестермен, көршілерге әріптестермен біздің министр кездесті Қырғызстан, Өзбекстанмен. Ол жерде де осы мәселе талқыланды. Цифрлық салада үнемі өзгерістерді енгізіп отырамыз. Бүгінгі таңда барлық үлкен қалалар, облыс орталықтарының бәрі бейнекамералармен, неше түрлі жаңа қондырғылармен жабдықталған. Қылмыстың түрлерін бірден анықтап
birden janağı jedel şara kabıldağı mümkünçülük beredi. Sonun katar aldağı neşe türlü aparatlık programdık kompleks deme janağı bağdarlamalar işke kosulup otur. Bil janağı bağına men aytıp ketken 2025 yılı ışkı ister ministrin keşen josparında da osu kondurgularga arnay karajat bölünген satıp alıp onu biz onun neticede koldanıp oturmuz. Jalpı osu kiber kaupsızdık meselelerine baylanıstı mına mamandar tapşılığı jok pa? Әрине, IT мамандардың бүгінгі сұранысы қоғамда көп. Өйткені барлық салада тек қана мына ішкі істер органдарының қауіпсіздік саласы емес, медицина болсын, білім саласы болсын, өздеріңіз білесіз, мына біздің Астананың үлкен орталығы бар. Бұрын экспо өткізілген жаңағы сол жерде де арнайы IT мамандардың сұранысы деген өте көп. Біздің саламызда да арнайы жаңағы мамандар даярлайтын Қарағанды академиясының базасына дайындап жатыр. Кибер саласына жұмыс істейтін мамандар, IT мамандар, өйткені қылмыстың көбі ізін электрондық іздерін қалтырады. Бұрынғыдай емес, заманауи талапқа сай. Жақсы, онда қадірменді спикерлер бүгінгі хабарымызға қатысып, осы тақырыпқа байланысты өз ой-пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлы, сау болыңыздар.